Алла риза болсын. Ұстаз, енді мына жақта диаш есімді жазған екен, садақаны бақилық адамға қалай береді дейді, атын атап берсе бола ма депті. Өзі атын атау, фамилиясын атау, ерінін сик деген тек қана бізде ғана. Ислам дүниесінде бұндай нәрсе жоқ, жақсы білесіздер. Ол жерде атын да айтпайды. Бізде осы бір ат деген қазір бір сұмдық нәрсе болды. Мына тізімін жазып береді, бәленбайға, бәленбайға, бәленбайға деп бәрін жазып береді. Ішінде дұрыс оқымасаң, анау ренжиді үйдің иесі. Не бәле болды десең, ана атты дұрыс айтпадыңыз. Енді ана Құранның сауабы шығады да, кімге барам, кімге барам деп ертеде қалып қалады ғой. Содан кейін өлген адамның да аты бір не болды. Қанаттан туылған, бірақ оны Оспан баққан. Соны енді Оспанның баласы деп айтамыз ба, биологиялық әкесін айтамыз ба, жоқ ананы айтамыз ба? Айналып кетейін, екеуін де айта берсейм, екеуі екі атасын айтайық. Соседтің атасында қосып беруім керек болса, ол маңызды емес. Сен кімді атай атау, сол сияқты садақа бергенде мына садақаны мен сауабын негізі айтатын болса, бір ай ережесі былай: я алла, мына садақаны сенің ризалығың үшін бердім, сауабын әкеме шешеме деп айтсаң, осыған ғана рұқсат бар. Айтпай ақ қойсаң одан жақсы. Өзі Құран оқығанда атын айтудың керегі жоқ өзі. Біз Құран оқып садақа беру үшін бізде обязательно біреу өлу керек қой, өлгенде береді біздіңкілер. Өлмей тұрып имам ағзам Абу Ханифа рахимахулла шешесіне күнде 20 дирхам алтын беріп тұрады екен. Анам тірі болсын, анам тірі болсын, аман болсын деп. Біздікілер өлгеннен кейін береді да. Бұл дұрыс емес. Сон Құран оқу үшін обязательно өлу керекпіз біз. Бұл дұрыс емес. Дүниеге келмеген балаларыңа оқи бер, немерелеріңе оқи бер, тірілерге де оқи бер, аман болсын. Я алла, Құранды бағыштау шарт емес. Мән қараға мин китаби иллахи фалаху ажруху. Құранның оқыған әрбір әрпіне алла сауап береді. Сіз оқи беріңіз, бол керегі сол. Оны анаған бағыштадым, одан кейін отырамыз. Қалып қалса содан кейін үйізде уәйімдеп жүреді. Так, өткен жылы ана нағашыларым айтқан, мен мына атам қалып қалды. Ол қызық, құдайдың құдайы, сол атасына түсіне кіреді ғой содан кейін барып. Че то мен ана қабағын шытып отыр дейді, мен қалып қалдым ғой деп. Осындай нәрсені қою керек. Садақаны егер сіз мал сойғанда, садақаға бергенде алла үшін емес, анау аруақ үшін деп берсең, содан сауап болмайды, күнә болады, керек болмаса күнәға батасың сен. Тікелей солай айтсаң, діннен шығып кететіндер де мүмкін, қауіп болуы мүмкін, аллаға серік қосу мүмкін. Сол үшін алла үшін бересіз, сауабын көңіліңмен бағыштай бер. Кімге берсең оған бер, кімге берсең оған бер. Адам атадан бәрі қарай бері қарай бағыштай бер. Бір нәрсені түсініңіз: сіз бағыштасаңыз да, атын айтсаңыз да, айтпасаңыз да, сауап толыққанды бәріне барады, иншалла.